Облыс әкімі Асқар Мырзахметов бұл кездесуде өңірде Шымкент инновация мекемесінің құрылуына орай жапондық кәсіпкерлерді осы бағытта әріптестік байланыс орнатуға шақырды. Экономика және туризм салаларында да қос ел кәсіпкерлеріне тиімді болатын бастамалардан хабардар етіп, Жапонияда оңтүстік Қазақстан облысының инвестициялық мүмкіндіктерінің таныстырылымын өткізуге дайын екендігін жеткізді. Жалғастырамыз. Көктемнің алғашқы мейрамы 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесіне орай облыстық мәслихаттың хатшысы Құдайберген Ержан аруларға тарту жасады. Сөйтіп сан саланың құлағын ұстаған 10 нәзік жандыны арнайы алғыс хаттармен марапаттады. Оның ішінде Қазақстан Шымкент телеарнасының суретші-декораторы Гауһар Қалтаева да бар. Облыстық мәслихат хатшысы бір шаңырақтың шаттық шырайын кіргізіп қана қоймай, қоғамның дамуына сүбелі үлес қосып жүрген қыз келіншектерге кездесу барысында отбасылық бақыт пен еңбектеріне табыс тіледі. Аналарға көрсетілер құрмет ешқашан көптік етпейді деген Құдайберген Ержан мереке иелеріне еліміздің көркейіп даму жолында үлестеріңіз сарқылмасын деп алғыс білдірді. Өсіп жатқан қыздарымыз, мұна алдағы үлкен еңбекпенен, абыройменен келе жатқан аналарымыздан үлгі алып, осы еліміздің, Қазақстанның алдыңғы қатарда азаматтар болуын тілектеспін. Бұл біз үшін жаңағы ана деген, қарындас, туысқан деген тілек, ол үшін жүректен аналарымыздың мерекесі құтты болсын. Біз облыстық мәслихаттың хатшысы құттықтап жатыр мерекемізбен. Өте көп-көп рахмет. Бүгін біздің қазақстандықтарды, Шымкент облысының халқын, қыз-келіншектерді мерекесімен құттықтаймын. Бақытты да әрқашан әдемі болып жүре берсін деп тілеймін.